зерделі оқырманның зейініне. Қазақ баспасөзіне тағы бір басылым қосылды. Біз астаналықтар деп аталатын республикалық ақпараттық танымдық журнал жарық көрді. Елорданың тыныс тіршілігімен астаналықтар туралы баяндайтын бұл басылым 7000 данамен айына 2 рет таралады. Болашақта басылымды Орта Азия елдерімен Қытайда тарату ойда бар екен. Бүгін жарық көрген журналдың алғашқы саны басқала, жасқала, Астана күндерін алған. Қазақ және орыс тілдерінде жарық көретін бұл басылым қалың оқырманға жол тартты. Журналдың негізгі мақсаты осындай аз уақыттың ішінде үлкен қалаға айналып, шаһарға айналып, керемет дамып өсіп өркендеп келе жатқан осы мына астаналықтар туралы жан-жақты жазу, көрсету. Сосын тек қана жақсылық жағын ғана жазып қана қоймай, сондағы болып жатқан құбылыстарды, бар проблемаларды көрсету. Кейбір нәрседе сын тізіне алу.